Өткен үш жылдың ішінде индустрияландыру картасы аясында 537 өндіріс іске қосылып, өнімнің 142 түрі шығарыла бастады. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметіндегі баспасөз мәслихатында вице-премьер, индустрия және жаңа технологиялар министрі мәлімдеді. Сұрақ-жауап режимінде өткен шарада Әсет Исекешев біраз деректің бетін ашты. Бағдарлама бастау алған 2008 жылдан бері 85 мыңнан аса адам жұмыспен қамтылған. Өткен жылы жалпы экспорттың көлемі де айтарлықтай артқан. Бұрындары көбінесе шикізат экспортталса, былтыр алғаш рет өңделген тауар экспортының үлесі өсіпті. Исекешевтің айтуынша, бағдарлама аясында жасалып жатқан жұмыстар ел экономикасының дамуына серпін берді. Бағдарламаның негізгі бағыты экономиканы тұрақтандыру, шикізатқа тәуелділікті азайту, жұмыс орындарын ашу. Қазір біраз тәжірибе жинақталып қалды. Кешенді жұмыстар жасалып, шағын және орта бизнес жүргізудің барлық тетіктері бір жүйеге келтірілді.